Өзі төрт адам. Көрдік, әлгі артқы терезеден алып шығып жатқан Иә, жерінен. иә, иә. Сіз құтқардыңыз ба? Хабарда жүрсіз, аға. Мына кісі Қанша адам құтқарғаныңызды айтыңыз. Бүгінгі мына Жунианчадан ағып кеткен адамнан неше құтқардыңыз? Алты адам. Алты адам құтқарып шықтыңыз ба? Екі бала. Екі бала. Баланың біреуі 2 ай ма, 3 ай болған. Ана бір машинада алты адам бар. Е. Чолзай ғой. Чалзаймен бір болған да. машинаның ағып кеткен адам, ағып кеткеннің адамы Е, ағып кеткен ағып кеткен адам адам. бар. Ана жерде. Ана мені көпір басында тұрған қара машина, соны құтқарып. Е, содан ал, екі бала, төрт адам құтқарды. Қайтып құтқардыңыз оны? Мына Арқан салып шығарып. Арқан салып. Арқандарыңыз өлмейді. О, елден әкелдік қой. Мәшине мәнди мәнет тұр. Соменен шақпыладық қой. Онда үлкен жұмыс. Бір кісілер, Оның е, үстінен халыққа кетпейді. қалаулы. Оның үстінен шығып, оны адам құтқарып, анандай. Е, о, ана Батыл барған адам қалады ол. Мына кісіні жаңа біз неменеден көрдік, топтардан. Белін арқан салып, екі арқан Е, салып. белінің Қалың адам. арқасы.